Түнде менім яныма ятып батыр суғышшы атты дұшманларына. Исәм, сіз досуар, еуәрі, тапшырыны башу үйгінді? Сәлем, малайлар, қызлар! Башу атқыш шешасын мы бек тұрышып? Китабы да яңа бұғы. Көптен түгел шықты. Алтын емғақ журналының яңа саны. Илда Герой Шағыр Муса Жәлінің туына 25 ел тұла. Оңа бауыштап, ел сайын Дүния Күләм Жәлел оқулары үйіштірла. Оның шығырларын етлап, әсерлеріні рәсімдер есіп, малайлар қызлар бәйгеді қотынышылар. Удмуртияда елға бір шығатырған Олтын Емғақ балалар журналын бұйыл тұлысы білен оның ішетіна бауыштыларға болғанлар. Бекматур келіп шыққан. Журналда Муса Жәлінің балалар үшін жазылған шығырлары, һәм балаларының өзләре ясаған рәсімләре. Журналның шығарушыларына 10-шы мәктеп оқушыларына бөлек еттіләр. Узған ел рәсімләре бәйгесендә олар иң актив қатнашушылар болды. Мин кара күпсе шеренә рәсем ясадым. Мин укыған ем әнием белән. Мында малайлар қызлар яратып ятлый торган қарақ мәше, сәғәт, қызыл рамашка шигырьләре. Аларны китапханадан изисе юк, барсы да бер журналда. Юария, син походка йөрергә яратасыңмы? Класс белән чыккан булар, шәһәр читенә. Иң кызыгы берничә көнлек сәфәр. Ушак ягып, палаткада йоклап. Аның өчен әзерләнергә кирәк, күп әйбер алырга. Иң мөһиме ушак кабызырга, шырпы алырга. Ул юешләнсә, лупа белән кабызырга була. Көн булытлы булса, булачак туристлардан сорыйк. Мусафир кім ол? Ғарап тілінен тәржім еткенде, юлдағы кіші бұла. Хусейн Фейсханов есімдегі лицеда туризм клубын шулай отырға болғаннар. Туристлар ел әйленесі сәфәрді, демек, юлда бейт. Малайларының маңа қадарды әтілері білен табиғатқа сияхатқа шыққанлары болған. Яқынға бірнеше сағатқа. Айыраққа бірнеше күнге созылған сәфәр әзірлік сұрай. Шыңа да туризм клубы ұйыштырғанлар. Икінші класстан алып, жетіншіге қадар 23 малай язылған. Мусафир клубында малайлар ғына башта теория, бірінші 4 дәрісте сәфәрге нешік әзірләнерге, табиғат шартларына нешік гораклашырға керекілігін үйренгеннәр. Инде оны іште сынап қорыра керек. Малайлар шимбе ертен Тотар бистесіндегі норатлыққа юл тұтты. Борышлары ұшақ қабызу, һәм оны соқлау. Распрыгаем, чтобы сделать рожи для костра. Ушаққа қорған бұтақлар ылыз үлән жидылар. Тек күн бұлытлы болып, олар барсы да юыш иді. Мінәшулар білән ұшақ қабызып қорайынды. Түркімнерге бөлініп, үшке кірішділер. Қабызып жібәрі үшін газета, мамық дисклар олғанлар. Яңып кеті өн кетті, тек ұшақларының ұшақ дейі бек түссінді. Сірі ұшақтың дұрыс әзірлемеуді. Башта орынын қордан жерге қадар шестарттырға керек. Аннары ағаш бұтақларын дұрыс етіп ерге. Қағаз құры үләнін ортаға салып, қобызып жіберге. Ну, нам помогал тренер. Сначала мы расчистили снег, потом положили туда ветки, кору, потом накидали сухие ветки, потом разложили палки поверх и стружку деревянную сделали и разожгли костер. Кімдір шырпы білен қобызы, сәфәрді оны құры соқлау мүхим. Қияшлы күнні лупы білен қобызып бұла. Туристларының тоған бір яратқан жайланмалары бар. Огнивом, очень хорошая вещь. Әтілер болышқан түркімдерді ұшақлар бик дис қабыным кетті. Малайлар норат сағызы жиіп істей. Ол шытыртап, ұтқа қызылық бере. Құрыған бұр әнелер тауып, ұтында ярдылар. Туристлар үшін мақсус пышқыда бұлай кен. Ұшақта кофе қойнаттылар. Походта ұшақта қойнаған шай, кофедан да тәмлісі жоқтар. Очень вкусно. Қиын болмады бізге, шынки біз теорияны бүтін ұздық, дәрісләрі бізді сынан мұнда келіп бүтін әрсе жеңіл болды. Февраль ойында малайлар инструкторлары һәм әтелер білән Ирақ сәфәрге Шилебіл көсіндегі Таганай паркына сәйхәтке жиына. Онда туристик маршрутлар көп түрлі. Тайғы, таулар, елғалар, өзіңні қырғи табиғат шартларында сынап қор аласың. Дуслар, хушашырға вақыт. ВКонтакте шілтерінде көңілі қыңғырау бетіне кірігіз. Шында язығыз, күтәбіз. Хушығыз!